Нағашы. Мен тапқанмен сол жылдар таныстым. Ол кісілердің құдалығы арқылы. Содан жақсы араласып кеттік. Біздер енді бір елдің адамдарымыз ғой енді. Мен де Атыраудың азаматымын. Сондықтан жер бес ретінде басы ретінде сол жақсы отбасымен араласып кеттік. Кейінірек балалармен таныстым. Бергенмен, Ахаманмен, Сергей, Тұрсын апамызбен. Содан бері біз жақсы қарым-қатынаста болдық. 2013 жылы Сәулебай ағамыз дүние салды. Содан бері 10 жылдың үстінде апамыз осы әулеттің шаңырақтың ұясын мықты ұстап келді, балаларына жігер берді, қайрат берді. Сонда өз тамаша адам еді. Айналасына нұрын шашып жүретін, жалпы өте бір балаларын да солай тәрбиеледі. Кісіге деген жанашырлық, қамқорлық деген осы отбасында орын алған. Мен сол әлінге дейін жалғасып келе жатты. Апамыз енді соңғы кезде ауырды, бірақ сездірген жоқ оның бәрін. Осы балаларын мәпелеп, шөберелерін сүйіп, осы мана мыңайдың жүзін көрген ана деп жатырмыз ғой енді. 85 жағында, жасында қайтыс болды. Енді жатқан жері жайлы болсын. Жиі айтатын сөздері қандай еді ол кісінің? Ол кісінің жиі айтатын сөзі айналайын. Бәрін айналайын деп айналып толғанып тұратын еді. Танысын, танымасын. Осында біз талай шаңырағында болып жүрміз. Батасын беріп жататын еді.